Қазақстан мен Қытай ынтымақтастығы жаңа деңгейге көтерілді. Бұдан былай еліміз көрші мемлекетке 200 мың тонна дәнді дақыл мен 100 мың тонна майлы дақыл экспорттайды. Бұған қоса осы өнімдерді шекаралық аймақта сақтайтын терминал салынады. Екі елдің ауыл шаруашылығы мамандары бүгін осындай келісімге қол қойды. Арнайы форумда отандық агроөнеркәсіп кешеніне 160 миллион доллар инвестиция тартылатыны белгілі болды. Маусым айында Қазақстан және Қытай президенттері елордада кездесіп, ауыл шаруашылық тауарларын өңдеу және инвестиция тартудың маңызын айрықша атап өткен еді. Елбасының Қытай Халық Республикасының басшылығымен қол жеткізген келісімдер нәтижесінде бүгін таңда қазақстандық тауарлар үшін үлкен мүмкіншілік туып отыр. Өтіп отқан форум осы келісімдердің тағы да бір айғағы. Келіссөздердің қорытындысы бойынша 7 келісімшартқа қол қойылды. Соның ішінде азық-түлік келісімшарт корпорациясы Қытайға 100 мың тонна майлы дақылдарды жіберуге және 200 мың тонна бидай жіберуге қол қойылды. Бүгінгі форум екі елдің арасындағы қарым-қатынасты одан әрі дамытуға, соның ішінде ауыл шаруашылығы арасында қарым-қатынасты жаңа деңгейге көтеруге өзінің үлесін қосады деп есептейміз.